Барак Обама бизондарды Ақштың ұлттық жануар деп тану жөндегі заңға қол қойды. Сәуірдің аяғында Америкалық Конгресс мақұлданған бұл құжат өгіздің өзгеше түрін көбейтуді көздейді. Өткені 19-шы ғасырдың басында олардың саны 40 миллионнан асып түссе, бүгінде 500 мыңға жетер жетпес қана. Себебі бизонның терісіне өз елмен қатар Еуропа елдерінде де сұраныс көп. Айта кетейік, 1787 жылы ақбас бүркіті Ақштың ұлттық құсы деп танылған еді. Оның сұлбасы президент байрағы мен ел ақшасында бейнеленген.